Қазақстан мен Түркия жер айырбастамақшы ма? Жақын күндері әлеуметтік желіде Хабар 24 арнасының сюжеті тарады. Видеода Қазақстан мен Түркия жер алмасады делінген үзіндісін көріп алсақ. Казахстан и Турция обменяются земельными участками. Как сообщает официальный сайт президента республики, сегодня глава государства подписал закон о ратификации протокола между правительствами двух стран. Желіде тараған ақпарат қаншалықты рас, сенуге бола ма, жоқ па? Бірге тексерейік. Каналға жазылыңыздар, қазір түсіндірейін. Ақпарат негізінен рас. Бірақ бұл сюжет бұрын болғандықтан манипуляцияға жатқызуға болады. 2013 жылдың 9 қаңтарында сол кезде мемлекет басшысы болған Нұрсұлтан Назарбаев екі ел үкімет арасында хаттаманы ратификациялау туралы заңға қол қойды. Құжат 1993 жылдың 13 желтоқсанында Анкарада жасалды, бірақ архивке көз жүгіртсек, үкімет қаулысымен тек 2007 жылдың 6 қарашасында бекітілген. Хаттаманың түпнұсқасы бойынша Түркия 44.370 шаршы метрді, оның ішінде орман алқабын 49 жылға өтеусіз Қазақстанның пайдалануына берген. Алайда араға уақыт салып, яғни 2012 жылдың 16 сәуірінде хаттамаға өзгерістер енгізілді. Сөйтіп, орман аумағы 66.023,41 шаршы метрге артты. Бір қызығы, өзгерістердің екінші нұсқасы бар. Ол да сол күні енгізілген. Осы нұсқада Қазақстанның қай жері Түркияға берілетіні жазылған. Нақтырақ айтқанда, Ақтау қаласында 7000 шаршы метр және Алматы қаласында 1500-2000 шаршы метр мөлшерінде екі учаскені 49 жылға береді. Желіде тараған ақпаратқа тез сенуден аулақ болыңыз. Әбден жан-жақты зерттеп, саралап тексеруді ұмытпаңыз. Лайк бас, пікір жаз, каналға тіркел. Амандықта жүздескенше.